ақпараттық арна өзімсін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Өрт сөндіретін Тікұшақ паркі 3 есе ұлғайтылады. Бұл туралы Алихан Смайылов айтты. Премьер-министр Қостанай облысында өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму мәселелеріне арналған кеңес өткізді. Үкімет басшысы Тікұшақтар паркін жаңғырту үшін қосымша құрылғылар сатып алынатынын айтты. Мы говорили, что надо вот в этих лесхозах работу построить. Тікұшақ техникасының жақын жерден су алып, өртті сөндіруін жеңілдету мақсатында орман алқаптарының жанындағы су қоймаларының түбін тереңдету жұмыстарын жүргізу қажет. Біз Тікұшақтар паркін үш есе ұлғайту үшін қосымша су қашыртқы құрылғыларды сатып аламыз, оларды өрт сөндіру үшін пайдалануға болады. Бұл Қостанай облысын қосалғанда барлық өңірлерге қатысты. Алихан Смайылов өңірдегі білім беру саласын сынға алды. Облыстағы 7 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары мерзімінен кешігіп жатыр. Үкімет басшысы бұл проблеманы шешу үшін жедел шаралар қабылдау қажет екенін айтты. Кеңесте аймақ тұрғындарының әл-ауқатын арттыру мәселесі де сөз болды. Алихан Смайылов азық-түліктің жетіспеушілігі мен бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу керектігін ескертті. Сондай 2022 жылдың соңына дейін жергілікті маңызы бар жолдардың жағдайын жақсарту жөнінде шаралар қабылдауды тапсырды. Шанхай сегіздігі инвестицияралығын тымақтастықты арттырады. Қытай Өзбекстанның қазба байлығы саласына қомақты қаржы құйса, Қазақстан серіктес елдерге транзиттік әлеуетін ұсынады. Каспий арқылы Иранға, кейін Парсы шығанағына шығу жолы бар. Самарқан саммитінде тараптар экономикалық ахуалды реттеумен қатар сауда кедергілерін азайтуға уағдаласты. Тақырыпты осы елдегі тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Қазақстан секілді Өзбекстан үшінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы сыртқы экономикалық бастамаларды жүзеге асыратын алаң. Серіктес мемлекеттермен экономикалық жобалар қолға алынып, жүзеге асып жатыр. Осы жолғы саммит кезінде Қытай, Ресей және Иранмен құны ондаған миллиард долларлық келісімдер жасалды. Бұдан бөлек Шанхай сегіздігі қауіпсіздікті қамтамасыз етуге сеп. Іргедегі Ауғанстандағы ахуалды реттеуге ұйым мүшелері жан жақты атсалысып келеді. Ал жоғары деңгейдегі кездесулер елдің туристік тартымдылығын арттырады. Саммит әлемдегі және өңірдегі геосаяси жағдайдың ушығуына қарамастан көздеген мақсатына жетті. Қырғызстан мен Тәжікстан президенттері шекарадағы ахуалын 100-100 отырып талқылауға мүмкіндік алса, көлік транзиттік энергетикалық саладағы серіктестер жаңа жобаларын талқылады. Өзбекстанның мұнай-газ саласына енді қытайлық инвесторлар келеді. Екі ел басшысы құны 15 миллиард долларлық құжаттарға қол қойды. Қытайдың өңірдегі энергетикалық жобаларды жүзеге асыруы синергиялық мәнге ие болады. Себебі барлық тараптың пікірі ескеріледі. Екі жаққа да тиімді болады. Өзбекстан серіктес мемлекеттердің экономикалық мүмкіндігін барынша қолдануды көздеп отыр. Қазіргі жағдайда бір мемлекеттің өркендеп дамуы тұтастай өңірге пайдасын әкелетінін дәлелдеп отыр. Өзбекстан серіктес мемлекеттердің көлік транзиттік әлеуетін пайдаланып, тауар тасымалын ұлғайтуды көздейді. Шанхай сегіздігіне мүше Қазақстан мұндай бастамаларды әрдайым қолдауға дайын. Географиялық тұрғыда біздің ел қолайлы ахуалға ие. Қытай, Ресей, қала берді Иранға да Каспий арқылы тікелей транзиттік жолдар бар. Шығыстағы көршімізбен үшінші темір жол өткелін салу көзделіп отыр. Демек, көлік дәліздерінің пайдасы ұлғая түседі. Ал Өзбекстан арқылы Пәкістанға төте жол ашу Шанхай ынтымақтастық ұйымының ортақ жоспарына айналды. Оны жүзеге асыру әзірге мүмкін емес. Арадағы Ауғанстанның ахуалын реттеу міндеті тұр. Самарқан саммитінде мемлекет басшылары халықаралық тауар тасымалы тізбегінің тұрақтылығын сақтау туралы мәлімдемені қабылдады. Бұл пандемиядан кейінгі кезеңде ұйымға мүше елдердің экономикасын қалпына келтіруге сеп, құжатта сауда саласындағы кедергілерді азайтуға деген ортақ ұмтылыс көрініс тапты. Шанхай ынтымақтастық ұйымы келешекте қандай да саяси не экономикалық блокқа айналмайды. Бірлестік құрамы кеңейген кезде осы мақсат мүддесі өзгеріссіз қалады. Мемлекеттер тек экономикалық және қауіпсіздікті сақтау бағытындағы жобаларға басымдық береді. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатөлегенов, Хабар 24, Өзбекстаннан. Ресей президенті Владимир Путин солтүстік ағын 2 газ құбырына қатысты санкцияларды алып тастауға шақырады. Саясаткер Самарқанда өткен Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитінде Еуроодаққа қажет болса, шектеулерді жеңілдете алады деп мәлім етті. Айтуынша, Газпромда Ресейде келісім шартқа сәйкес барлық міндеттемелерді орындайтын болады. Еске сала кетсек, 22 ақпанда Германия солтүстік ағын 2 газ құбырын сертификаттауды тоқтатқан болатын.
Но в конце концов, если приспичило... Қажеттілік туындап тұрса, солтүстік ағын екі газ құбырына қатысты санкцияларды алып тастасын. Бір ғана шешім арқылы жылына 55 миллиард текше метр газ жеткізілетін болады. Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Шығыс Қазақстан облысында ауызсу мәселесі қарқынды шешіліп жатыр деп есеп берілгенімен тіршілік нәрінен таршылық көріп отырғандар жетерлік. Соның бірі Глубокий ауданы Белоусовка ауылының тұрғындары. Бір қызығы, бұл ауылға 2 миллиард теңге жұмсалып, жап жаңа су құбыры тартылған. Алайда ауызсу сағаттап қана беріледі. Үлгермегеніміз көрші жағалап су сұрауға мәжбүрміз, дейді тұрғындар. Вода бежит просто рекой, не как-нибудь, а прям ручьем. И смотрим, что произошло. Теперь опять у нас здесь потоп. Белоусовка ауылындағы көшелерді осылай су басып жататын кездер жиі болады. Коммуналдық саладағы келеңсіздіктің жалғасып келе жатқанына 2 жыл. Бір үйдің маңайындағы құбырдан ақау шықса, бүкіл елді мекен ауыз сусыз қалады. Сарқырап ағып тұрғанның өзінде сағаттап қана беріледі. Сондықтан тұрғындар 2 миллиард теңгеге тартылған су құбырының сапасына күмәнмен қарай бастаған. Каждый день у нас пишут отключение улиц. 2 года мы. 2 жыл болды, әлі бір дұрыс ағып тұрған су көрмедік. Біресе түске дейін болады, сосын сыздық таптырады. Одан қарасаң мүлдем жоқ. Таңертең жуынғанға да су таппай қаламыз. Тіршілік нәрінен тарыққан жұрт артық ыдыстардың барлығына алдын ала су толтырып алуға тырысады. Бірақ қысым аз болғандықтан шелектері бос қалатын кездері де жиі болады. Наш напор воды. Всегда у нас стоит заготовка в ведрах вода. Вот она, стиральная машина. При таком наборе, конечно, работать не будет. Жұрт осылай шулап тұрса, жергілікті әкімдіктің көңілі жай. Су құбыры тек ақау болған кезде ғана дұрыс жұмыс істеген жоқ деген уәж айтты. Ескі су құбырларынан жаңа су құбырларына ауысқан кезде Белоусовка кентіндегі кейбір көшелер уақытша тоқтатылған болатын. Себебі оны авариялық және парывтық ситуациялар бізде болды. Оның барлығы қазір уақытта теплоэнергияның көмегімен жөнделді. Жалпы биыл облыста ауыз су құбырын салуға және жөндеуге байланысты 30 жоба қолға алынған. Құны 18 миллиард теңгеден асады. Енді ол жұмыстардың соң осылай шуға ұласпаса болғаны. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Павлодарлық дихандар қарбызды молынан жинады. Шаруалар 1 гектардан 4 центнерге дейін өнім алды. Жеремген бағбандардың еңбегі дәстүрлі фестивальде паш етілді. Тәтті қарбыздың дәмін татуға шетелдік туристтер де келді. Аққол ауданы қарбыздың ботаны атанып кеткен. Биыл өңір шаруалары 2000 гектарға қарбыздың түр-түрін еккен. Бүгінде 20-дан астам шаруашылық өнім жинау науқанын аяқтауға жақын. Мол өнім алу үшін тиімді әдістерді қолданған. Бұрын көктемде егіп, жауын жауып, сол жауыннан кейін біз алдық өнімді. Қазір біздің диқаншыларымыз осы тамшылап суарғанның арқасында өнімдерін ертерек алып, қазір жақсы бір нәтижелерін көрсетіп жатыр. Облыс орталығының тұрғындары да өнімімізді ертерек дәмін татып, содан кейін одан басқа енді республикаға да біздің диқаншыларымыз өнімдерін сатып жатыр. Тәжірибелі бағбан Қайрат Шапу биыл өнімнің 40-тан астам сұрыбын өсірген. Олардың 8-і элиталы. Шаруаның қарбызды өсіріп баптаудың өз әдісі бар. Бірақ бұл коммерциялық құпия. Қара ханзада тұқымын сонау Кубаннан алдық. Қарбыздың бұл түрін тамыды елдер ішінде біз ғана егеміз. Бұдан басқа эксклюзивті сұрыптарын өсіреміз. Сары, тоқсары, жасыл түсті қарбыздар да бар. 2 сұрыпты өзіміз шығарамыз. Бүгінде сұраныс жоғары. Өнімдеріміз экологиялық таза. Ешқандай химикаттарды пайдаланбаймыз. Тамшылатып суару әдісінің арқасында тәтті жидек ерте бісіп тұтынушыларға ұсынылып жатыр. Қарбызға деген сұраныстың жоғары болғаны соншалық, аймақта жыл сайын фестиваль ұйымдастырылады. Фестивальге 1000-ға жуық халық жиналды. Келушілерге 5 тоннаға жуық қарбыз ұсынылды. Экзотикалық сұрыптың дәмін татқандардың ішінде ақыр студенттер де бар. Қарбыз фестиваліне бірінші рет келуім шара көңілімнен шықты. Қуанышымда шек жоқ. Әсіресе сары қарбыз ұнады. Дәмі тіл үйреді. Осындай жидекті бұрын соңды көрмептім. Аққол ауданының қарбыздары елімізде ғана емес, көршілес елдерде де танымал. Болжам бойынша осы жылы 80 мың тонна өнім алынбақ. Олардың 30% Ресейге жөнелтіледі. Ақмарал Есімханова және Жеңіс Темірболат, хабар 24, Павлодар облысы.
Головкин мен Канело жекпе-жек алдында салмақ өлшеді. Гена Сауль Альварестен азғантай граммға ауыр болып шықты. Трипл Джейдің салмағы 76,1 келі болса, ал Канелоның салмағы 75,9 келі. Шамалы айырмашылық бар, бұл категориядағы шекті салмақ 76,2 килограмм. Осылайша екі боксшы да супер орта салмаққа белгіленген лимиттен сәтті өтті. Боксшылар супер орта салмақтағы абсолютті әлем чемпион атағы үшін айқасады. Ал ақша астанасы Вашингтонның орталық көшесінде Кастек деген дүкен бар. Оның иесі Қазақстан азаматы Амангелді Көшербаев. Жоғарғы технология мен техника саласын жетік меңгерген жерлесіміздің қызметіне жүгінетіндер аз емес. Айфонның отанында Америка жұртына көмектесетін қазақстандықпен тілшіміз тілдесіп қайтты. Бұл алпауыт ақша астанасы Вашингтон қаласындағы Вермонт көшесі. Осы жерден ақ үй шамамен 400 метрдей жерде орналасқан. Өтіп бара жатып, Қастек деген жазу көзіме оттай басылды. Сөйтсем оны ашқан өзіміздің жерлес екен. Смартфондар мен гаджет заманында техника тілін жетік білетіндерге жұмыс тез табылады. Бірақ біреуге жалданғанша, өз кәсібімді дамытсам деген Аман Көшербаев 8 ай бұрын Қастектің негізін қалады. Ақшта да компания шу Қазақстандағыдай жеңіл. Алайда кредит тарихын түзу болуы қажет. Оны тексеруге 3-4 ай уақыт кеткен. Бірақ пандемиядан соң жолым болды деп отыр. Барлығы бизнестер жабылу жатқан кезде, біз осы бизнесті алып жетістік десек те болады. Бағалары өте қол жетінді болды, қол жетінді бағамен келісіп алған болатынбыз. Аманға түрлі гаджеттерін аман алып қалсам деген клиенттер көп келеді. 8 айда байқағаным, ақш халқы қаншалықты ауқатты болса да, соншалықты үнемді. Кредитке кіріп, жаңа смартфонның соңынан қумайды, ескісін жөндетіп алады дейді. Жалпы бұл жақта біздікінен мүлдем басқаша, қаншалықты бай олса да, орта олса да барлығы жөндеткенді қалайды. Басқа жаңа телефон алғаннан көрі, себебі ысырапшылықты қатты бағалайды деп ойлаймын, сол жақтары бар. Вашингтон тұрғындарынан бөлек бұл маңда туристер де көп. Ақ үйдің маңы болғандықтан федералдар да аз емес. Сонымен қатар осы аумақта 255-ке жуық елшілік орналасқан. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтоннан. Әлемдегі ең сымбат жігіт Қазақстанда тұрады. Жерлесіміз Бақыт Төлегенов мистер арасындағы дүниежүзілік байқаудың финалына шықты. Финалға шыққан алғашқы қазақ, қазір ол Ұлыбританияның Глазго қаласында дүниежүзілік доданың шешуші сынына дайындалып жатыр. Әріптесім Аслан Қаженов Бақытпен арнайы кездесті, сюжетке назар салайық. Бақытты теннис турнирінен кездестіріп қалдық. Дәл қазір Глазгода халықаралық Дэвис Кубогы өтіп жатыр. Және кейіпкеріміз ұлттық құраманы қолдауға келді. Қазақ елінің абыройын асқақтататын кез келген дода аса маңызды дейді ол. Осы мақсатта мистерлер арасындағы әлемдік аламанның іріктеуіне қатысып, финалға шыққан 40 үміткердің тізіміне ілікті. Шетелде жүрген кезде өз елімізді жақсы жағынан таныстыруға әрдайым міндет деп есептеймін. Сонда жаңағы қандай да ортада араласпайық, әйтеуір Қазақ елін жақсы жағынан таныстыруға ұмтыламыз. Сол жақында осы жаз айында неге осы қазақтың жігіттері де былай айтқан кезде біреуге күлкілі болып көрінуі мүмкін. Бірақ бұл сайыс тек қана жаңағы сымбаттылық жағынан емес, бірақ жаңағы интеллектуалдық тұрғыдан, физикалық тұрғыдан, әртүрлі физикалық жарыстар да болады. Соған қатысуға бел байлады, нәтижесінде мен финалға шығып отырмын. Бақыт қазір жергілікті Глазго университетінің докторанты және осы жерде мұғалімнің көмекшісі болып та жұмыс істейді. Машина жасау саласының маманы. Қолы қалт ете қалса, гитара тартады, спортпен шұғылданады. Қазақстаннан келген студенттерге ағалық ақылын айтады, қолдан келгенше көмектеседі. Біздің үйде отырған кезде сол жаңағы конкурстың несі шықты, результаттары. Өте қатты қуандық. Біздің Қазақстан елінен сондай азамат болып, бірінші бара жатқанына өте қуандық. Біздің ойымызша, ол Қазақстанның жігіттеріне мотивация болсын деген ойдамын. Кейіпкеріміз бұған дейін Алматыда және Санкт-Петерборда білімін жетілдірді. Бірнеше ғылыми жоба жасады. Енді бірер жылда Қазақстанға оралып, ел игілігіне қызмет етсем дейді. Өздеріңіз білетінде қазіргі таңда ғылыммен жұмыс жасап жатырмын. Жобамның соңғы ақтық шегіндемін. Амандық болып жобамды аяқтағаннан кейін еліме оралып, артық айтқым келмейді, бірақ осы еліміздің ғылым білім саласының елеулі өркендеуіне өз үлесімді қоссам деген ниетім бар.
Ал Манхун Интернешнл байқауының шешуші кезеңі қазан айында Филиппинде өтеді. Жалпы әлемде елдерге арналған 4 жарыс бар екен. Бұл ең беделдісі. Қызылордалық жігіт оған тек қатысып қана қоймай, топ жарудан да дәмесі барын айтып қалды. Аслан Қаженов, Жандос Қайролла, хабар 24, Ұлыбритания. Ақтауда қолөнершілік және этнотуризмді насихаттау мақсатында өңірлік форум ұйымдастырылды. Шараға аймақтағы шеберлер мен кәсіпкерлер қатысты. Олар ұлттық нақыштағы бұйымдардың көрмесін өткізді. Тұрғындар қаз-қатар тізілген киіз үйлердің әрқайсына бас сұғып, күнделікті дүкен сөресінде кездесе бермейтін дүниелерді сатып алды. Әрі ұлттық спорттан түрлі ойындарды тамашалап, дәмі тіл үйірер тағамдардан ауыз тиді. Ақтаудағы достығы ғимаратының алды этно ауылға айналды. Бұл жерде алыстан көз тартатын ақшаңқан күйіз үйлер құрылып, іші жәдігерлерге толтырылды. Сондай-ақ ұлттық ойындардан жарыстар өтіп жатыр. Шарада әуезді әнде айтылып, күмбірлеген күй тартылды. Сондай қолөнер шеберлерінің қолынан шыққан туындылар көпшілікке ұсынылды. Көрмеде ұлттық киімдерден бастап, ағаштан, темірден, теріден, күмістен жасалған көздің жауналар түрлі бұйымдар бар. Соның бірі көп балалы ана Айымгүл Қанашева қазақы нақышта дайындалған сөмкелерін әкелген. Бұрын андай однотонный басқа өнер дегеннен тігетін, соңғы осы жылдан бастап принтпен тігіп жүрмін. Көбінде экокожаны пайдаланып отырмыз, арнайы принттер заказбен алдық. Шараға тұрғындардан бөлек шетелден делегация келді. Олар қол өнершілердің бұйымдарын тек өңірде емес, шетелдерге экспорттауға бағыт-бағдар беру мақсатында шақыртылған. Бүгінгі қазақтардың өнерін көріп таңғалып жатырмыз. Ерекше бұйымдардың куәсі болып, әрқайсының жасалу тәсілімен таныстық. Бізбен бірге бірнеше сарапшы мамандары келді. Қол өнершілер бұдан да жақсы дүниелерді жасап шығарғысы келсе, біз өз көмегімізді көрсетуге дайынбыз. Шара соңы ресми жиынмен жалғасты. Қолөнершілер баяндама оқып, саланы дамыту бойынша жоспарларын талқылады. Әйгерім Ашықбаева, Ринат Төселиев, Ақтау, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.